Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Нұра өзені аудандағы облыстық маңызы бар жолға қауіп төндіріп тұр. Облыс әкімдігінде аймағымыздағы төтенше жағдайлар мәселелері қарастырылды. Ішкі істер органдарының қызметкерлері өздерінің олқылықтарын доғарар емес. Кәсіпкерлер палатасы 15-ші отырыстың қатысушылары мен сыбайлық жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің мүшелері осындай тұжырым шығарды. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында ауқымды мәдени шара өтті. Грузия мемлекетінің тәуелсіздігіне 100 жыл толуына орай белгілі әнші Нино Катамадзе мен Инсайт тобының қайырымдылық концерті ұйымдастырылды. Нұра өзенінің суы ернеуінен асып, Қарағанды Нұра жолына қауіп төндіріп тұр. Сонымен қатар, жазғы маусымда су қоймаларында адамдар суға түсу ережелерін сақтамай, түрлі жағдайларға орынып жатады. Оған қоса, өткен жылы аймағымыздағы Нұра ауданының далалық аймағында біраз жер өртенген. Осы және басқа да мәселелер облыс әкімдігіндегі төтенше жағдайлар комиссиясының отырысында талқыланды. Биыл су тасқанының алдын алу және жөндеу жұмыстарына облыс бюджетінен 200 миллион теңгедей қаржы бөлінген. Бүгінде бұл қаржы игерілуде. Дегенмен Нұра өзенінің суы ернеуінен асып, екі жерінде облыс деңгейіндегі тас жолға тіреліп тұр. Нұра ауданында осындай жолды бұзып кетеді деген 8 қауіпті орын бар. Облыс әкімі сала басшыларын мәселеге дер уақытында қарамаған үшін қатаң сынға алды. Тіреліп тұр. Вчера я своими глазами посмотрел. Никто не ездит, не смотрит. Наурыздың 5-інде өңірдегі азаматтық қорғаныстың жоғары дайындығы тексерілген. Су тасқынның алдын алу үшін қорғаныс ретінде 40 шақырымдық топырақ үйілген. 10 шақырымында дамбылар жөнделді. Суағарлар тазаланып, өзендердің қауіп тудырған тұсында ернеулері биіктетілді. 2018 жылы көктемгі маусымда тиісті жұмыстар уақытында атқарылып, су тасқынның салдарынан ешкім зардап шеккен жоқ. Бәрі қалыпты жағдайда өтті, дейді облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы. Облыс халқымен аумағын тасқын суларын қорғау бойынша іс-шаралар жоспары бекітілді. Елді мекендерін инженерлік қорғау бойынша шаралар іске асырылды. Жанар жағармай, инерттік материалдар, құм салуға арналған қаптар мен жарылғыш заттарын жеткілікті қоры жасалды. Арықтар мен каналдарын су өткізу құбырларын тазалау, қар шығару бойынша жұмыстар атқарылды. Облыстық су тасқынға қарсы штабтың жұмысы тәулік бойы режимге ауыстырылды. Төтенше жағдайлар қызметкерлері үнемі ат үстінде жүреді. Жаз басталды, енді далалық аймақта өрт қаупі туындайды. Ауылдық елді мекендерде кәсіби өрт сөндірушілер жасағы жасақталуда. Білім басқармасы мен төтенше жағдайлар департаменті балалардың суға шомылу ережелерін сақтау үшін қауіпсіз жаз деген акция ұйымдастыруды жоспарлауда, дейді білім басқармасының өкілдері. Облыстың су айдындарында балаларды қорғаудың нәтижелерін көтеру мақсатында жыл басынан білім беру ұйымдарының 6233 әңгімесі суда және мұздағы әрекет ережелер бойынша ата-аналар жиналысы өткізілді. Дегенмен далалық аймақтағы табиғи өртті сөндіруге құтқарушылар жетіспейді. Өткен жылы Нұра ауданының көп жері өртенген. Облыс әкімі сала басшыларына осы ауданның Баршын ауылындағы өрт сөндіру бекетін қалыпқа келтіру тапсырды. Сонымен қатар жаз мезгіліндегі суға шомылу маусымында қауіпті кезең. Былтыр 35 ересек адам, 10 бала суға кетіп қалған. Бүгінде бұл жағдай бойынша профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Бәрі біздің қолымыздағы мәселелер, барлығы шешуге болатын мәселелер, барлығын әкімдер біріншіден өте жақсы білесіздер. Оның барлығын. Қай жерде қандай қауіп бар, қан жерде қандай мәселе келесі көктемде, немесе осы жаз айында туындайды. Сол туындамас үшін оның алдын алу қажет. Енді жергілікті полиция қызметі рейд жүргізіп, қоғамдық орындарда тиісті ережелерді сақтамағандарды жазалайды. Өңір басшысы Ерлан Қошанов төтенше жағдайлар бойынша жылда бір мәселе көтерілетіндіктен, бұл қиындықтардың жеделері де оңтайлы шешу қажеттігін ескертті. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ішкі істер органдарының қызметкерлері өздерінің олқылықтарын доғарар емес. Кәсіпкерлер палатасы 15-ші отырысының қатысушылары мен сыбайлық жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің мүшелері осындай тұжырым шығарды. Сондай-ақ кездесу барысында құқық қорғау органдарының іс-әрекеттерімен қатар кәсіпкерлердің көптеген шағымдары да қаралды. Қарағанды облысының кәсіпкерлері полиция қызметкерлерінің әрекеттеріне шағымдануды доғарар емес. Бұдан басқа кәсіпкерлер заңсыз тексеріс жүргізетін жергілікті полиция қызметкерлерінің әрекеттеріне де шағым түсірген. Жиын барысында құқық қорғаушылар ең жауапты істерді атап өтті, ал кейбір шағымдар оң шешімге қол жеткізді.
Мысалы, 2016 жылы біз кеңесте жеке кәсіпкер Шайнердің шағымын қарастырдық. Онда кәсіпкер полиция бөлімі қызметкерлері оның қызмет нысандарын әркез тексеретінін баяндаған. Қазбек би ауданы прокуратурасы қауіпсіздік бойынша ішкі тергеулер жүргізді. Аталған шаралардың қорытындысында қызметтік міндеттерін тиісінше орындамағаны үшін орталық полиция басқармасы тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Кеңес мүшелері облыстың 5 қаласында құқық қорғау органдарының қызметкерлерінің заңсыз әрекет фактілері анықталғандығын атап өтті. Бұл туралы кеңес төрағасы Серік Төрегелдинде өз ойын білдірді. Оно превращается в тенденцию, в систему, причем нехорошую. Аталғандардың барлығы да дұрыс жүйе емес, әртүрлі жағдайлар кездеседі. Сондықтан бірге ұжымдасып қызмет етіп, іс-шаралар, жиналыстар жиі өткізілу керек. Бұндай олқылықтар тоқтатуға жет. Егер азамат ішкі істер органында қызмет ету жолын таңдаса, ол қоғамды қорқытпай, қорғауы қажет емес пе? Барлық тәртіп сақшылары үшін жауап берген облыстық ішкі істер департаментінің басшысының орынбасары Қайрат Дүйсенбеков айтылған фактілер болғандығын атап өтті. Сонымен қатар ішкі қауіпсіздік қызметі тергеу жүргізіп, қылмыскерлер жауапқа тартылғандығын да тілге тиек етті. Айтқандарыңыздың барлығымен толықтай келісемін. Аталған жайттар расымен орын алды. 2014-2015-2016 жылдары біз өз тарапымыздан барлық шараларды жүргізудеміз. Түсіндіреміз, заң аумағында барлық өтініштерді біз қарастырамыз. Олардың үшеуі бойынша қылмыстық іс қозғалды, ал екеуі қылмыстық істің анықтамау себебінен тоқтатылды. Ішкі істер департаментінің жетекшісінің сөзін жергілікті полиция қызметінің басшысының орынбасары да растады. Нұрлан Рахимбеков полиция қызметкерлері құқық бұзушылық фактілерін анықтау жөніндегі міндеттерді орындағандығын атап өтті. Ішкі істер бөлімі қызметкерлерінің алдында қылмыстарды ашу, құрықтау және алдын алу бойынша тапсырма тұр. Олардың ішінде жастардың шылым шегуі, алкоголь сусындарын түнде сату сияқты мәселе бар. Сондықтан біз рейдтік іс-шаралар өткіземіз. Біз өз тарапымыздан тиісті жұмыстарды атқарамыз. Кездесуді кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі республикалық кеңестің төрағасы, бұрынғы ішкі істер министрі генерал-полковник Қайырбек Сүлейменов қорытындылады. Оның айтуынша полиция қызметкерлерінің заңсыз әрекеттерін тоқтату керек. Олай болмаған жағдайда бұл заңның үстемдігіне деген сенімді жоғалтуға әкеледі. Жалпы отырыс барысында 4 сұрақ қаралды. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Шаһарымызда осымен 8-ші мәрте Абай оқулар облыстық байқауы өтті. Жыр додасына аймағымыздың әр ауданынан келген 34 үміткер өзара бақ сынасты. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы мен азаматтық бастамалар орталығы қоғамдық бірлестігі бірге ұйымдастырды. Жарыс жеңімпазы республикалық Абай атындағы көркемсөз оқу шеберлерінің байқауына Қарағанды облысының атынан қатысатын болады. Абай өлеңдерімен сусындаған сайысқа облыс бойынша 18 бен 35 жас аралығындағы 34 үміткер қатысты. Солардың бірі Абай атындағы облыстық балалар кітапханасында кітапханашы қызметін атқарып жүрген Ұлжан Жамауы. Ұлы ақын Абайдың шығармашылығына деген қызығушылығы бала кезінен мектеп қабырғасында түрлі додалардан сүрінбей өтіп, топ жарып көзге түсіп жүрген. Көркем сөз өнерінің шеберлер арасындағы тартыста оза шауып, жүлделі орындардан көрінетініне сенімді. Басқа бір емес, тек менің қолының болса екен.
менің олым болса кем. Проза сайзына Шыңғыс Айтматовтың Найман анасына үзінді оқып келдім. Ішкі сезімі, баласына деген махаббаты сол ананың монологында жатыр деп ойлаймын. Бүкіл шығарма сол басты кейіпкер ана, Найман ана деп аталғандықтан сол ананың монологтарын алдым сол үзінділерден. Тек қана жеңсем екен, бірінші орын алсам екен деп тілейді ғой. Сондықтан мен де жақсылап дайындалып келдім, жеңуге тырысамын. Байқау екі кезеңнен тұрды. Алдымен қатысушылар Қазақтың белгілі жазушыларының көркемдігі жоғары прозалық шығармаларынан үзінді оқыса, екінші кезеңде олар поэзиялық шығармаларын жатқайтты. Абай оқуларының мақсаты қазақ тілінің қолданысын кеңейту, ұлы Абайдың шығармаларын насихаттау арқылы қазақ әдебиеті, тілі мен әдебиетіне деген жастардың құштарлығын арттыру, сондай-ақ өзге ұлт өкілдерінің ықыласын, ұлтаралық ынтымақтастығын нығайту. Бұрын тек қана өзге ұлт өкілдерінің арасында Абайдың шығармаларын білетін жастардың арасында жүріп жатса, былтырдан бері бұл жалпы барлық жастардың арасында Абайдың ғана поэзиясы емес, Абай атындағы оқулар деп аталғанмен бұл жерде жалпы поэзиялық жастарға солардың арасындағы жақсы оқи білетін, мәнерлеп оқи білетін жастардың арасындағы бұл байқау болып табылады. Биылғы жылы бұл Мағжан Жұмабаевтың 125 жылдығына байланысты соған арналып отыр Абай оқулары. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер алғыс хаттар мен дипломдарға ие болды. Ал бас жүлде иегері Шахтинск қаласының номер 12-ші мектеп оқушысы Бектас Жұман атанды. Ол республикалық жолдама еншіліп, облыс намысын қорғау мүмкіндігіне иеленді. Ажырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымыздағы Әлихан Бөкейхан атындағы нөмір 76-шы мектеп қабырғасында оқушылардың дарынын қалыптастырудағы шығармашылық жұмыстардың маңызы тақырыбында облыстық семинар өткізілді. Семинар болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Шара барысында ұстаз әрі ақын Айнұр Жаппарқұлованың «Ай дидарлы арманым» жыр жинағын тұсаукесері өткізілді. Шығармашылық кешке ақын жазушылар облысымыздағы қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімдері мен қалалық білім бөлімінің мамандары қатысты. Білем әлі талай-талай биіктерді аламын. Сезім бір күн мен де аспанда жұлдыз болып жанамын. Еліміздің болашағы өскелең ұрпақ болып табылғандықтан оларға дұрыс бағыт-бағдар беріп өсіру ұстаздың мойындағы жүгі болып табылады. Үш баланың анасы Тұрғанбек қыз Айнұр мектеп оқушыларының шығармашылығын дамытудағы поэзияның рөлі ерекше дейді. Себебі шығармашылыққа шыңдалған оқушы мәдениетті өнегелі болады. 20 жылға жуық уақыт ұстаздық саласында жүрген Айнұр Жаппарқұлова бүгінде өзінің шәкірттерін тәрбиелеуде. Мұғалімдікті, қазақ тілі әдебиет мұғалімдігін қандай ақын болмасын, ол қазақтың тілі мен әдебиетін таңдайды. Сол үшін таңдадым деп ойлаймын. 18 жылдан бері осы қазақ тілі мен әдебиетін жас ұрпақтың бойына сіңіруде жұмыс жасап келем. 18 жыл еңбек өтілім бар. Жоғары білімді ұстаз ретінде қазір оқушылардың шығармашылығын, дарынын, талантын ұштауда еңбек етіп жүрмін деп ойлаймын. Облыстық семинар аясында тұсаукесер өткен жинақта Айнұр Жаппарқұлованың 200-ден астам лирикалық патриоттық жалпы түрлі тақырыптағы өлеңдер жинақталған. Айдидарлы арманым жыр жинағы жарыққа шықпас бұрын ақын 10 жылға жуық уақыт еңбек еткен. Әлихан Бөкейхан атындағы номер 76-шы мектеп ұстазының бұл жарық көріп тұрған екінші кітабы көрінеді. Ал жинақты өзінің қызына арнап Айдидарлы арманым атымен шығарған. Айдидарлы арманым өзімнің негізі ай деген менің сырласым. Түнімен аймен сырласам, енді ақындардың көбісі солай шығар деп ойлаймын. Айды жақсы көрем, қызымның аты Айдидар деп қойғанмын, өзі түс көріп отырып, сонда армандап жүрген бір туындым еді осы. 10 жыл өтіп кетті ғой, енді неге шығармасқа деп. Сондықтан Айдидарлы арманым деп енді солай деп атын өзім қойған жайым бар. Бүгінде ақын, композитор, ұлағатты ұстаз, әрананы, достары, әрі әріптестері түрлі қырларынан танитындығын айтады. Себебі бұл жан өзін жан жақтан танытып, достарының арасында сыйға ие. Қазіргі таңда өзінің оқырмандарын да жинап үлгерген. Бүгін біздің мектебіміздің қабырғасында облыстық семинар өткізілуде. Семинарды мектебіміздің ұстазы әрі ақын Айнұр Жаппарқұлова өткізуде. Айнұрдың шығармашылығымен бұрыннан таныспын. Оның туындыларын тек қана ұстаздар қауымы ғана оқып қоймай, оқушылар арасында да танымалдылыққа ие. Ол ұстаз деген атқа лайықты жан.
Шараға келген ақын жазушыларды жыр жинағы жайында жалпы ақындар жайлы ой пікірлерін білдірді. Сондай оқушылардың білім алуында шығармашылық жандардың білім беруі дарынды жастарды дамытуға үлкен септігін тигізетінін ардагер ұстаз атап өтті. Ақын деген адам әрқашында халыққа тақау жүреді. Халықты сезет, мына өмірде болып жатқан жағдайды сезет. Әрине кішкене мынау басқа болып жатқан өмірдегі жағдай қарсылығы да болады, соны ашық айтатын ақын. Мұғалім туралы оқыды ғой, ұстаз туралы. Қандай тамаша, ұстаздың бүкіл өмірі, тарихын, ұстаздың өмірін, еңбегін, ұстаздың ғажап адам екендігін соның бәрі өзінің бір өлеңімен келтіріп отыр. 500 данада жарық көрген жыр жинағы қала бойынша тегін таратылатын болады. Алдағы уақытта да Айдидарлы арманым жинағын көбейтіп, басылымға шығаруды жоспарлап отырған екен. Ал ақын мұнымен шектеліп қалмай, прозаға бет бұрғанда жасырып қалмады. Айжан Ералқызы, Аман Қожан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында ауқымды мәдени шара өтті. Грузия мемлекетінің тәуелсіздігіне 100 жыл толуына орай белгілі әнші Нино Катамадзе мен Инсайт тобы қайырымдылық концертін ұйымдастырды. Мерейтойға орай өткізілген кешке Грузияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Зураб Абашидзе қатысты. Қайырымдылық концерт Грузия мемлекетінің тәуелсіздігінің 100 жылдығына орайластырылған. Бұл кеш Қарағандыда Грузия елінің құрметті консулы Жанат Түспековтің қолдауымен ұйымдастырылды. Шақырылған қонақтардың бірі Ром Петрол Грузия компаниясының бас директоры Заманбек Мирзаянов. Оның сөзінше екі ел арасындағы достық көпірі бұрыннан бар, және ол жылдан жылға жақсы дамып келе жатқан көрінеді. Бүгін бір ерекше шара ұйымдастырылды. Бұл кеш Грузия мемлекетінің тәуелсіздігіне 100 жыл толуына орай өткізілуде. Қазақстан мен Грузия арасында достық қарым-қатынас бұрыннан бар. Менің ойымша тіпті қазіргі таңда бұл достық жылдан жылға дамып келеді. Концерт басталмас бұрын қонақтарға кішігірім көрме ұйымдастырылды. Ол жерде келушілер грузиялық және қазақстандық суретшілердің картиналарын тамашалады. Кейінірек концерт басталды. Нино Катамадзе және Инсайт тобы жүздеген жанкүйерге өз өнерін ұсынды. Сондай-ақ көрермендер алдында Грузияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі сөз сөйледі. Ол Грузия мен Қазақстан арасындағы достық қарым-қатынастардың маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ Қарағанды тұрғындарына жылы тілегін білдірді. Бүгінгі кешке жиналған барлық қонақтарға алғысымды білдіремін. Барлықтарыңызға зор денсаулық, ашық аспан, жақсылық тілеймін. Екі ел арасындағы достық мәңгілік болсын деп тілеймін. Рахмет. Концерттің алғашқы минуттарынан ақ әнші Нино Катамадзе қарағандылық көрермендерді таң қалдырды. Қонақтар әнші мен Инсайт тобының әрбір өнеріне қол соғып қолдап отырды. Айта кету керек, жанкүйерлер концертте өте белсенділік танытты. Тіпті олар тіл кедергісіне қарамастан әншімен қосылып ән де шырқады. Бір сағатқа созылған концерт келушілерді ерекше сезімге бөліп, қуаныш сыйлады. Аталмыш мәдени кештен түскен барлық қаржы қайырымдылық шараларына жұмсалатын болады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мамырдың 20-сында итальяндық музыкант Жакомо Пиччунидің «Богема» операсы Кеншілер мәдениет сарайында қойылады. Аталмыш классикалық шығарманы Астана опера театры сахналайды. Бұл туынды Италия операсының ішіндегі ең үздік шығармаларының бірі саналады. «Богема» операсының желісі Парижде Рождество қарсаңында өрбейді. Онда қаланың кедей тұрғындары мұқтаждыққа қарамай қиындықтардың өзін жоғары көңіл күймен өткереді. Музыкалық спектакльде Қарағанды симфониялық оркестрінің бас дирижері Петр Грибанов жетекшілік етеді. Бұл шара мемлекеттік рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылмақ. Астаналық ұжым Қарағандыға биыл екінші мәрте келіп отыр. Өткен жылы да өнерпаздардың аймағымызға шығармашылық сапары ұйымдастырылған болатын. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіздер.